Баршаларыңа сәлем. Бүгін сіздермен бірге осындай жұқа котлет дайындайтын боламын. Менің каналыма тіркелмеген жандар болса тіркеліп, видеоны соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Алдымен бауырымызды осылай жуып тазалап, массировкадан өткізіп аламыз. Крамдарын описанияға жазып кететін боламын, сол жерден қарасаңыз болады. Неге осылай бауырымызды массировкадан өткізіп алдық. Енді осылай бір картошкамызды төртке бөліп, одан кейін бір морковымызды да осылай бөліп алатын боламыз. Енді осыған 3 бас чеснок қосамын. Жуа қоспай осылай соларды салып пісіретін боламын. Неге осылай дайындап алдық. Енді сүтімізді құйып, бірақ жұмыртқа қосып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Осылай араластырып алдық. Енді үстіне бұрышын, тұзын салып, 3 ас қасық ұнымызды салып, жақсылап араластырып алатын боламын. Неге осылай жақсылап араластырып алдық. Енді осының үстіне 2 ас қасық сұйық майымызды қосып, осылай кішкене араластырып аламыз. Енді қызып тұрған табаға кішкене май қосып, осылай котлеттерімізді құйып пісіріп аламыз. Котлетіміздің бетін кепкеннен кейін барып, осылай аударамыз. Осылай барлығын пісіріп алдық. Неге біздің котлеттеріміз дайын. Сіздер де осы рецептпен жасап көру кеңес беремін. Менің каналыма тіркелмеген жандар болса тіркеліп, ол жанындағы қоңырау белгісін басып кетіңіз.